Всем привет, это город Уральск. Сейчас вечер. Граждане, жители города Уральска здесь объявили голодовку, я так понял, бессрочную. Я Утебаев Бегуат Хамидович, гражданин Республики Казахстан. Сегодня 20 сентября вышел на голодовку с Сандугаш. Вышли с требованием поднятия пособий, пенсии, так как тарифы на коммунальные услуги, на цены на продовольственное питание, цены на лекарства растут постоянно, каждый месяц. Сейчас опять поднимаются цены на коммунальные услуги и на тарифы все поднимаются. Также вслед за ними поднимутся цены на продукты питания, на лекарства. Поэтому ваши мизерные пенсии и пособия нас не устраивают. Мы не живем, а выживаем. Мы хотим жить по-человечески, а не как нищие. Требуем поднять пособия, пенсии. Также снижение пенсионного возраста, потому что многие люди пожилого возраста не доживают до пенсии. 90% людей не доживают до пенсии, умирают. Мы хотим, всю жизнь отработав, жить в конце своей пути, жизни пути. Хотим провести человеческий образ жизни, нормально отдохнуть. И мы имеем право на это. Правильно же. Почему мы должны выживать, а не жить? Также требуем доступ к своим пенсионным накоплениям. Мы не рабы. Это только рабы не могут своим пенсионным накоплением воспользоваться. А мы не рабы, мы люди, мы граждане. Достойной пенсии требую. Доступ к пенсионным накоплениям требую. Много имущих. Много казанцев. Вы объясните, пожалуйста, 10 лет тому назад у меня на пенсионном счете было почти 8 тысяч долларов по курсу. Сейчас по тенговому отношении он вырос по курсу доллара. Он сейчас где-то выходит 2,5 тысячи долларов всего. То есть инфляция съела мои пенсионные накопления. Это что, нормально считается, что ли? Почему государство не компенсирует наши убытки? А наоборот, на наши 6 лет наши пенсионные накопления воспользуются для своей выгоды. Вся таблица Менделеева у нас находится. А народ нищетствует, живет в нищете. Мы не живем, а мы выживаем. Голодовку мы начали с 10 утра сегодня. Бессрочная голодовка. Кто-нибудь подходил к вам? Проходили с Акимат, приходили, и прокурор области приходил, угрожал. Мол, на голодовку должны брать разрешение. Но закон он не регламентирован. На голодовку разрешения никаких брать не надо. Просто уйдет угроза даже от блюстителей порядка, охраны порядка, которые они должны, наши прокурор должен защищать наши конституционные права. А он наоборот ходит и защищает, нам угрожает. Это, я не знаю, это какой-то беспредел полностью идет власти, и все. Сколько вы держать будете голодовку здесь, протестовать? До полной победы. Вы здесь значок-то получаете? Да. Да. Пока наши проблемы не решатся, мы никуда не уйдем. Біздерді олай қорқытып, жаңағы үркітіп, іштеңе істеудің қажеті жоқ. Біздер заңсыз іштеңе бұзып жатқан жоқпыз. Біздер тек қана өздеріміздің талабымызды ғана қойып отырмыз. Тек қана біздің талабымызды орындап, халықтың талабын орындаса, біздің талабымызды орындаса, содан басқа іштеңенің бізге керегі жоқ. Бізді келіп, бүгін қазір сендер кетпесеңдер, мынандай заңсыз істеп отқандарың үшін қазір келіп алып кетеміз, біздер сіздерді бүйтеміз дегенің бізге түкте керегі жоқ. Алып кеткенмен, бізде заң жоқ екенін білеміз, ешқандай заң жоқ, ешқандай біздің тем более Оралда заң жоқ осының ішінде. Алып кете берсін, біздер одан қорықпаймыз, мен талап етіп отырмын ба, өзімнің құқымды талап етіп отырмын, қызымның құқын талап етіп отырмын осы жерде. Сондықтан бізді келіп қорқытудың ешқандай қажеті жоқ. Әкімге кірмеген емес, біз әкімге кірдік, әкімнің бәрінің де алдынан өттік, 7 ай болды алдағандарына. Уже 7 айда мен уже бір жана шығатын уақытым болды. Бірақ өздеріне соңғы уақытта ескертіп айттым. Мен уже шыдамның да шегі болады.
мен ендігі соңғы шыдамға шыдай алмайтын болсам, осы аштық жариялаймын деп айтқамын, міне сол талабымды мен жариялап отырмын. Мы никого не призываем, мы проводим мирную голодовку, все. Как люди реагируют, прохожие? Люди, прохожие, реагируют положительно, поддерживают нас. Даже некоторые приходят, думают, даже не понимают, что такое аштык, даже некоторые, не представляете. Они приходят и хотят дать... Садака спрашивают. Да, это, деньги предлагают там, деньги так, мелочи. Ну, копейки такой предлагают. Да. Мы не садака делаем, а это, голодовка акции. Они даже... вот написано, аштык думает. Да. Все голодные там. Да, думают, что мы милости здесь просим. Мы милости здесь не просим, мы просим, требуем свои конституционные права. Мы люди, они же не животные. Мы не рабы, мы граждане. Бүгін 20-сы, 9-шы ай, 23-ші жылдың сентябрь айынан бастап, бүгінгі аштық жариялап отырған мен Сандуғаш Серікова, Бекболат Өтебаев. Екеуміздің талабымыз бірдей почти. Мен талабым, өзім мүмкіндігі шектеулі мүгедек қызды бағып отырмын. Сол қызымның тұратын, очередьте тұрған үйін тұруға алып беруге бізге талап етіп отырмын. Мен өз басым ол қызыммен тұрып жатқаныма уже очередьте тұрғанына 11 жыл болды. Біз жалдамалы пәтерде каждый пәтер, каждый үйдің жалдап жүргенімізге біздер уже оның үстінен де ашық кетті. Біздерге өте жалдамалы пәтер өте қымбат қазір. Қазіргі уақытта тарифтің бәрі қымбаттады. Кеше сентябрьдің 15-нен бастап судың өзі қымбаттап кетті, газ қымбаттады, свет қымбаттады, мусор бәрі қымбаттады. Оның бәрі біздер квартирде тұрғандықтан бүткіл квартирде біздер пропескіде тұрмасақ та бүткіл мусорын бәрін төлеу біз үшін өте қиын. Бізді пропескіге ол квартирге тұрғызбайды. Прописка сұрасаң, біздер прописке тұрғыза алмаймыз деп айтады қазайындар. Ең қазіргі төмен ішінде ешқандай жағдайы жоқ, тек қана су бар квартирдің өзі 80 мың. Мен қазір өзім сол бірінші топтағы мүмкіндігі шектеулі 30 жасар қызыммен сол квартирде тұрып жатырмын. Мен ары қарай қазір ішінде бар жақсы услобысы бар 150-130 мыңның квартирінде тұра алмайды екенмін. Оның тұра алмайтын себебім, мен тек қана жұмыс жасамаймын, өзім мүгедек бала бағып отырмын. Бар екеуміздің жаңағы пенсиясы мен менің бағып отырған бар ақшамыз 150 мың теңгеге жетеді. Ол менің қызымның өзінің дәрі дәрмегі бар. Қалғанын экономдап тамаққа, одан қалғанын қызымның өзінің керек жарақты несіне төлеп отырам. Квартирме бәріне жеткізуге тырысам. Бірақ бізді өз қазіргі уақытта таңда өте қиынап кетті. Мен өзім қазір майдан бастап инсулық соғып үйде жатып қалдым. 4 айдың үстінде өзім жаттым. Қазір шүкір Алла деп тұрғаннан кейін мен осы аштықты жариялауға бекем буып, осы жерге досрочный ретінде аштық жариялап отырмын. Мен талабым тек қана жаңағы қызымның жеке неге тұрған үйін алып беруін талап етемін. Және мына қымбатшылықты кішкене тоқтатуға, мына жоғарыдағыларға талап етемін. Қымбатшылық өте адамды қысып баратыр. Жаңыз мен емес, қазір бұл таңда үйсіз күйсіз қаңғып жүрген көп балалы аналар жүр. Мен сияқты мүмкіндігі шектеулі бала бағып отырған адамдар қазір қарап отырсаң бәрі жалдамалы пәтерде жүр. Бірақ қаражаттары олардың көтермейді. Бірінен бірі сұрап жүреді, арзан квартира бар ма, арзан жалдайтын пәтер бар ма. Арзан біздің қазіргі таңда Оралда ешқандай жалдайтын пәтер жоқ. Ең арзанның өзі 80 мың. Ішінде тек қана суынан басқа ештеңесі жоқ. Туалет сыртта, ешқандай ванны жоқ, ішінде ештеңесі жоқ. Оның өзі 80 мыңға мен мінекей өзім аналық ретінде мойындайым, жалдап отырмын қазір. Менің олай 150-ге ішінде несі бар деп квартир жалдайым деп айта алмайды екенмін, жалдай алмайды екенмін. Менің тек жоғарыға талап етіп отырған нағыз талабым қызымның кәдімгі заңды кезекте тұрған үйін талап етемін. Сол үшін талап етіп аштық жариялап отырмын.
Забота государства о народе должна быть. А за разве это улучшение благосостояния народа должно быть? А государство, наоборот, делает все возможное, чтобы народ нищий жил, вел нищий образ жизни. Сами получают миллиарды, миллионы зарплаты, миллиарды воруют. И думают, что мы за 60 тысяч тенге проживем.